Ақтауда мамандандырылған ауданаралық әскери соты екі бірдей сарбаздың өмірін қиған әскериді 23 жылға бас бостандығынан айырды. Қылмыскер өз жазасын қатаң режимде колонияда өтейтін болады. Сонымен қатар мүлкі тәркіленіп, марқұмдардың туыстарына 8 миллион теңге моральдық шығын төлейді. Естеріңізге салайық, осы жылдың мамырында Ақтау гарнизонының 23 жасар қызметкері екі сарбазды жалдамалы пәтерінде алдымен пышақтап, кейін өртеп жіберген болатын. Тергеу амалдары қаскөй сарбаздың бірімен ақша үшін дауласып, артынан пышақтап тастағанын анықтады. Оқиғада мүлдем бейхабар екінші сарбаз олардың үстінен түсіп қалған. Қылмысына куә қалдырмау үшін оның да көзін жоюды шешкен, алайда көршілері өрт сөндірушілер мен полицейлерді шақырып, қылмыскер бірден қолға түседі.